Бүгін қызылордалықтар ретро-көліктерді тамашалады. Көптің көз айымын айналған классикалық үлгідегі 70-ке тарта автомобиль Пекин-Париж ретро-ралли аясында қызылордаға табан тірепті. Шорт ерекше қыласпен қараған көліктердің ең ескісі 110 жыл бұрын жасалған Американ Ла Франс екен. Айта кетейік, 18 мамырда Бейжіңнен бастау алған автокөліктер шеруі Үрімші арқылы Алматыға келген. Аталған іс-шарада 1914-1976 жылдары шығарылған бағасы миллион долларға дейін жететін темір тұлпарлар бар. Менің көлігім 1968 жылы шығарылған Мустанг раллиге қатысу үшін арнайы дайындалған. Оның бөлшектері де мұндай іс-шараларға икемделіп жасалынды. Бұл біздің Қазақстандағы үшінші түніміз. Қытайдан кейін мұндағы ауа райы мүлдем басқаша. Елдеріңіз өте үлкен, оған шынымен ғашық болдық және алдағы уақытта демалуға келуді жоспарлап отырмыз. Менде 1961 жылғы Шевроле. Көлігімнің аты Элеонор. Ол бірнеше мәрте раллиге қатысты. Яғни тәжірибесі бар. Көлік 63 жыл бұрын шығарылған. Көне болғанмен сапасы тамаша және сыртқы келбеті де ерекше. Біз бұл көлікті бір рет сатып, раллиге қатысу үшін қайта іздеп таптық. Демек, бұл тағдыр. Қоса кетей, халықаралық ралли қатарындағы ретро-көліктердің иелері жер жаһанның 22 мемлекетінен жиналған. Қатысушылардың жалпы саны 300-ге жуықтайды. Ендігіде шеру Ақтауға бағытталды. Ары қарай Каспий теңізі арқылы Бакуге жетіп, Еуропаға табан тірейді. Яғни бас аяғы 15 мың шақырымға жуық қашықтықты еңсереді екен. Әлемді аралаған іс-шара Франция астанасы Парижде 23 маусым күні аяқталмақ.